Ақтөбе облысында келіншегі мен өгей қызына пышақ салған мектеп директоры жазықсыз деп танылды. Осыдан 5 ай бұрын Шалқар ауданындағы Жаңақоныс ауылында 37 жастағы мектеп директоры ұстаздар мерекесін тойлаған. Масайған ол әйелімен сөзге келеді. Жүкті келіншегіне пышақ ала жүгіріп, денесінің бірнеше жерін жарақаттаған азамат 8 жастағы өгей қызында суық қарумен жанап өткен. Осыдан кейін оған адам өлтіруге оқталды деген айып тағылып, тәртіп сақшылары қамауға алды. Бірақ сотта жарақаттың жеңіл екені анықталған, оның үстіне сот ол жақындарын өлтіруге оқталған жоқ деп отыр. Ендігіде азаматтың 5 ай қамауда отырғаны жаза деп есептеліп, әйелі мен өгей қызына 2 миллион теңге өтемақы төлеу міндеті тағайындалды. Бұдан сотталу үшін пышақ пен жарақатты әдейі жәбірлену үшін өміріне қауіпті емес дене мүшелері, яғни иық пен бұғана тұсына, қызына құлақ тұсына кесілген жарақаттар салғанының бұл байқалып тұр.